Құрсақтың ұлылығы, қауіпсіздіктің қорқынышы және жылқы малының біз білмейтін жақтары. Армысыздар, назарларыңызда еліне дейт бағдарламасы. Сіздермен бірге Юлия Кушнарева бүгінгі санымызда. Жылқының біз білмейтін жақтары. Қарағандыда ат белгілік кеңінен таралып келеді. Титтей бөлшектерден тұратын туынды. Тиялі суретші Легодан алып мүсіндер құрастырды. Қауіпсіздіктің құпиялары. Көкке көтерілгенде нені білу керек? Ерғанаты ат. Бұл бұрынғылардың байлама. Атам қазақ үшін жылқы малының қадыры қандай болғанын айтып жатудың өз артық. Бүкіл дүние танымы мен ділінде бұл жайында бірегей философиялық жүйе бар. Бүгінгі ұрпақта бабаның дәстүрін бұлжытпай жалғастырып келе жатқаны белгілі. Бұл сөзімізге Қарағанды қаласындағы ат белгілікке баулейтін арнайы мектеп дәлел болмақ. Аталмыш оқу орнында жас жеткіншектердің жылқыға деген қызығушылықтарын арттырады, шеберліктерін шыңдайды. Әсіресе ұлттық ойындарға назар аударып келе жатқаны ерекше айта кеткен жөн. Біздің бабаларымыз үшін жылқы малының қадірі қашанда бөлек болған. Бұны бүгінгі ұрпақ та жақсы біледі. Әсіресе көкпар, бәйге, аламан сияқты ұлттық ойын түрлері адамның физикалық қабілетін арттырады. Сонымен қатар жүректі жігіттердің жігерін жандырып, шабытын шыңдайды. Бұны тек білгір ғалымдардың байламдарынан ғана емес, бірнеше ғасыр сайын даламен бір тұтасқан бабаларымыздан білеміз. Қолдан келгенше ата дәстүрді сақтап қалуға қам қыламыз. Біздің мектеп бұл облыс бойынша ат белгілікке баулитын бірден бір оқу орын. Әсіресе ұлттық ойындарға баса назар аударылатынын айта кеткен абзал. Бір-бірлеп санамалайтын болсақ, қыз қуу, бәйге, теңге ілу, аударыспақ, жанба, тоқыс белгілік және көкпар сияқты бөлімдер бар. Бұл мектепте әртүрлі тұқымға жататын 19 жылқы бар. Ал келуші балалардың қарасы 300-ден асады. Бастапқыда олар жылқы жануарының қасиеті мен қабілеті жайлы барлық ақпаратты алады. Әсіресе оны күту, баптау, тамақтандыру, сонымен қатар ұлттық дәстүрлердегі ерекшеліктер жайлы айтылады. Кейін осының бәрін іс жүзінде көреді. Айта кетейік, ат белгілікке баулитын мектептің филиалдары жақын арадағы ауылдарда да ашылды. Сергей Венцель көкше атты тұлпарының көмегімен солардың бірінде 5 жылдан бері балаларға тәлім береді. Жылқының жанын түсіне білген жөн, сонда ғана береке болады. Көкшеге отырған кезде көңілім бір жеңілдеп қалады. Ат пен адам бір тұтас дүниеге айналады деп осын айтады. Әр өжіренің жанына аттың атауы мен суреті қойылған. Бұл белгілер жануарларды баспаналарына кіргізгенде шатастырып алмау үшін жасалған болатын. Ат белгілікке баулитын мектепте тегін курстар да бар. Аталмыш бөлімдерге шәкірттер күз кезінде қабылданады. Бір қызығы, бұнда жасына қарай бөлмейді, барлығы тәжірибесіне байланысты. Бірінші рет келген балаларды жылқыға отыру және оны баптауға баулейміз. Сонымен қатар жануарларды бір-бірінен ажырата білулері керек. Бара-бара бағдарлама күрделене береді. Айта кетейік, ат белгілікпен Қазақстанда 200 мыңнан астам адам айналысады. Басым бөлігі денсаулыққа беретін пайдасын білгеннен кейін кірісе бастаған. Яғни жылқымен жай жүрудің өзінде бірталай пәлсапа жатыр. Біріншіден тепе-теңдіктің болуы. Бұл барлық бұлшықетпен жүйке жүйені бір ортаға біріктіреді. Сонымен қатар тақымды қысу арқылы аяқтың күші көбейеді. Жылқымен жай жүрудің өзі спорттық жүгіріспен тең жағдай. Бұл бүгінгі ғалымдардың байлама. Бір қызығы, ат үстіндегі адамның омыртқасы мен буындары ауырмайды. Әсіресе жоғарыдағы спорттық жүгіріспен салыстырмалы түрде алғанда. Соған қарамастан бұлшықеттерге түсетін салмақ әлдеқайда ауыр болады. Жоғарыдағы жағдай қатты жарақаттардан жазылуға жәрдемдеседі. Сонымен қатар ортопедиялық аурулар мен қозғалысы құбылған кісілерді айықтырады. Бір сөзбен айтқанда, бабамыз қадірлеп келген жануардың терапиялық қасиеті бар. Бұның барлығын 20-шы ғасырда әлемнің медицина мамандары мойындаған болатын. Тіпті ипотерапия деген атау берілді. Қазір аталмыш ем-дом түрі кеңінен етек жайып, көбірек қолданылып келеді. Бүгінгі бағдарламада керемет көрме жайлы айтатын боламыз. Бір қызығы, мұны көрген балалар өмірге басқа көз қараспен қарай бастайды. Яғни әлемдік өнер жайлы ақпараттарды ақтарып, авторлардың биографиясына қызыға қарамақ. Балалар деуімізде де үлкен мән бар. Себебі бұл жолғы көрменің көркін біреге дүниелер қыздырған болатын. Тамаша туындылардан кейін Манэнің импрессионизм мен Мунктің экспрессионизмін ажырату ешқандай қиындық тудырмайды. Бір сөзбен айтқанда, бүгінгі өнер әлемінде біз білмейтін қызықтар баршылық.
Бұл Эдвард Мунктың аты әлемге әйгілі «Айқай» картинасы. Қызықты жері 4000 лего кубігінен құрастырылған. Тур алдымыздағы әнжу сырғалы қыз бен Мона Лиза туындыларының тағдыры да осымен тұспа-тұс. Лондон қаласындағы кезекті көрменің басы ерекшелігі осы. Авторы Натан Савайя атты азамат. Бірінші туындыларын 2007 жылы бүкіл әлемнің назарына қойған болатын, кейін төрткүл дүниеге танылып кетті. Бұл жерде менің қолымнан шыққан 80 жұмыс бар. Барлығына 4188 сағатымды жоғалтқан болатынмын. Жоғардағы жұмыстар түгелдей лего құрастырғышымен жасалды. Натан Савайя лего құрастырушылығымен 3 жасында танысты. Ата-анасы сыйлығы ретінде алған. Артына жас баланың ынтасы артып, құрастырғыш ойыншықтарды көбейтті, тіпті баспананы лего туындылардың алаңына айналдырған. Алтырна қалды туындысы 10 жасында дүниеге келді. Бұл иттің мүсіні болатын. Дәл осы материалды ерекше жақсы көремін. Барлық адамда да осындай мінез бар. Себебі біздің балалық шағымыз легомен тікелей байланысты. Бұл құрастырғыштары баланың ойыншығы болғанмен, қияли автор қараңғы тақырыптарды көп қозғайды. Әсіресе қорқынышты кинолардың кейіпкерлеріне қызығады. Сонымен қатар Гарри Поттер сияқты фантастикалық фильмдерден философия іздейді. Мәселен, менің балам деп аталатын мүсінде адам өмірінің мәні мен маңызы айтылады. Ал жасыл туынды шаршау мен түңілудің белгісі. Бұл мүсінге 9000 лего құрастырғышы жұмсалған. Тамаша туындылар таудай талап пен темірдей төзімді қажет ететіні түсінікті. Бұл қасиеттер біздің кейіпкеріміздің бойында бар. Автор бір мүсінді жасау үшін апталап жұмыс кабинетінен шықпайтынын айтады. Бұл өнер өмірімнің бір бөлшегі, сондықтан тәулігіне 10-12 сағат тер төгемін. Автордың айтуынша шығармашылық шабытты саяхаттаған шақтарынан алады. Қиялындағы дүние кейін мүсін болып кейіпке кіреді. Бүгінгі көрмеде Натанды Британияға жасаған саяхаты ерекше шабыттандырғанын білуге болады. Бұған 11000 легодан құрастырылған телефон дүңгіршегі дәлел. Ал алдымыздағы алып мүсін тиранозавр деп аталады, биіктігі 6 метр болады. Жұмсалған құрастырғыштардың саны 80000-ға жетеді. Көрмеге келгендерге қарап көңілім марқайып қалды. Бұл адамдар бірегей туындылардан шығармашылық шабыт алып, басқа бір дүниелер жасап жатса, мен үшін үлкен бақыт болмақ. Басты мақсатым да осы. Туындының тастан, мәрмәрден не қоладан жасалғаны маңызды емес. Тіпті титтей кубиктермен де өнерді мәні табылады. Бастысы бақытқа жетелетін жолды таба білу. Бұл биікті бүгінгі кейіпкеріміз бағындырды. Тіпті оны төрткүл дүниеге танымал Огюст Роденмен де теңестіретіндер табылуда. Ал авторы болса жеткен жетістіктеріне тоқмейілсемейді. Осы жұмыстарды жан жақты жетілдіріп, жаңа түрлерін жасауды жоспарлауда. Біздің өмірде бірталай қызықтар болады. Кейбірінің қызығынан қиын жері көбірек. Мәселен, біреулер бір дегенені бүлдіргеннен кейін ойлана бастайды. Дәріштік делік, аннотациясын кейін ақтарамыз. Ал кейбіреулер ойланып барып іске кіріседі. Яғни, дәрі ішпес бұрын барлығын оқып алатындары бар. Бірақ статистика алдыңғы мысалдағы адамдардың басым болатындығын байқатты. Бұдан шығатын қорытынды жалғыз, ақпаратты алдын ала оқып алған абзал, әйтпесе санымызды соғып алуымыз мүмкін. Бүгінгі бұқара бұған аса көңіл аудара бермейді, неге екенін қайдан, бірақ бұл сұрақтың жауабын тіпті білікті ғалымдар да таба алмауда. Бұл көрініс ойын алаңындағы балалардың қылығымен бірде, бір-бірлеп төменге қарай сырғып, бір-біріне қолдарын беруде. Бұл адамдар бір қарағанда көздері күлімдеп, көңіл көтеріп жатқандай кейіп танытады. Бірақ жүректерінің түбінде үлкен үміт бар. Үміт, яки күдік. Яғни эвакуациялық трапты төмен түсіретін күн қайта келмесін. Келген жағдайда барлығы құрдымға кетеді. Бәрі бітті деген сөз бұл. Көз алдымыздағы көрініс қауіпті жағдайда жолаушыларды құтқару курстары. Бұл бағдарлама негізі мұнай компанияларының қызметкерлеріне арналып жасалған болатын. Себебі олар ұшақпен жиі көкке көтеріледі. Енді бұл курстарға кез келген кісі келе алады. Бағасы $265. Тренингтің өзі British Airways әуе компаниясының оқу орталығында өтіп тұрады. Аталмыш орын Лондон халықаралық әуежайының артында. Жаттығу жұмыстары жасанды Boeing 737 ұшағында өтеді. Бұл әрекеттерді ұшақта белгілі бір олқылық болған жағдайда қолдану керек.
Әрине, бұнда жағдайды басымызда бермесін деп тілегеніміз жөн, бірақ сақтықта қорлық жоқ. Сондықтан қолдан келгенше қауіпсіздікті сақтауға көмектесеміз. Жасанды ұшақтың ішінде отырған жолаушылар қайта-қайта қауіпсіздік ережелері туралы стандартты ақпаратты тыңдап жатыр. Тіпті жол серіктердің өзі кәдімгі жағдайдағыдай қызмет көрсетіп тұр. Клаптың айтуынша, бұл ескертпелерді екінің бірі тыңдай бермейді. Бүгінгі таңда барлығы да ұшақпен жиі ұшатыны белгілі. Сондықтан қауіпсіздік ережелері дегендерге көп көңіл бөле бермейді. Бірақ сол 2 минуттық ақпаратқа зер салған дұрыс болады. Себебі апат айтып келмейді. Сондай кезде барлығына дайын болуымыз керек. Бұл курстың негізгі бөлімі енді басталды. Жасанды ұшақ салонында техникалық ақау шығып, айналаның бәрін түтін басып жатыр. Компания қызметкерлері болса, жолаушыларды авариялық есік арқылы шығаруға тырысып жатыр. Бірақ жаттығу жұмыстары бұнымен бітпейді. Курсқа қатысуға келгендер ұшақтар соқтығысқан кезде авариялық есіктердің қалай ашылатынын үйрену керек. Сонымен қатар ұшақтан шықпай жатып, құтқару жилеттерін үрлеуге болмайды. Неге? Бұның сырын аталмыш компанияның кәсіпқой қызметкерлері айтатын болады. Бұдан бөлек саусақтардың сақтығы мен қолды аман алып қалудың жолдары сөз болды. Статистикаға сенсек, күніне әлем бойынша 8 миллион адам көкке көтеріледі. Жоғарыда 93 мыңға жуық ұшақ жүреді, барлығы да қауіпсіз қонып жатқаны белгілі. Бірақ Аскент компаниясы соңғы 10 жылда 138 әуе апаты тіркелгені туралы ақпарат берді. Бұл әуе компанияның курсынан 2004 жылдан бері 15 мың адам өткен болатын. Біліктіліктерін басқалармен бөлісер деген үмітіміз бар. Қызыққа толы жаңалықтарымыз осылай өрбіт. Бізді арна сайтына және барлық әлеметтік желілерден тамашалай аласыздар. Әзірше біз сіздермен қоштасамыз. Кездескенше аман сау болыңыздар.